Таулар бірге оянады менімен, баулар бірге оянады менімен. Ойларымды оятады табиғат, табиғатпен тумысымнан серігем. Армағайын, бүгін шілдейінің 26 жылдызы, сәтті күн сәрсенбі. Бейбіт күннен береке, жаңа таңнан жақсылық күткен ағайынға тек сәттілік тілейміз. Әр атқан таңдарыңыз сәттілікке, қуанышқа толы болсын. Ендеше біз қайырлы таң бағдарламасын бастаймыз. Сіздермен бірге эфирде мен Ақбаян Мұратқызы және менің әріптесім Есбол Төлеміс. Я, Ақбаян, күн ұзақ сергек жүрудің құпиясы бұл әрине таңғы жаттығу жасау. Сонымен қатар дені саудың жан сау демей ме. Ендеше құрметті көрермен, бәріміз бірге дене жаттығуын жасайық. Күніміз сәтті өтсін. Я, таңғы жаттығу адам психикасына оң әсер етеді. Қан айналу үрдісін жақсартып, зат алмасу процесінде реттейді. Сондықтан да еш ерінбей таңғы жаттығу жасайық. Біз бастаймыз, шынығып, шымыр болайық. Қайырлы таң, достар. Мен Вика және Катя. Біз бастаймыз. Ой, ¿cómo está mi hermano? ¿Dónde está la gente de la Moña? Está aquí. Están aquí bailando, moviéndose para arriba y para abajo. Mi rica sandunga. La gente que goza. Goza mi negra, donde se mueve la gente. Oye la tumba, mi rica sandunga, la moña sabrosa, la gente que goza. Күнделікті тағамдардың өз ерекшеліктері мен қызықтары да бар. Соның ішінде сіз білу керек макарон туралы бірнеше мағлұматты айтатын боламыз. Я, олай болса, макарон туралы мына қызықты мәліметтерді біле жүріңіздер. Макарон әлемдегі ең өтімді және ең көп таралған тағам түрі. Я, макаронды Италияда паста деп атайды екен. Бұл макаронның оны деген мағынаны береді. Яқпаяны, сонымен қатар, егер жыл сайын Италияда халықтың жейтін макаронын бір түзу сызықтың бойына қойса, оның ұзындығы 600 миллион километр болатын еді. Ал бұл дегеніңіз жер шарын 15 мың рет айналып шығуға жетеді екен. Міне қанша макарон тұтынады. Жер бетінде макаронның 400-ден 600 түріне дейін кездеседі екен. Макарон өндіретін мекемелер өте көп, соның ішінде атақтылары екеу, ол IPO және IDP компаниялары. Яқпаян, макаронның да төл мерекесі бар екен. 25 қазан бүкіл әлемдік макарон күні екенін білесіздер ме? Я, ал Италияның Граняно қаласында 24 қараша макаронның туған күні деп аталады екен. Тамаша. Ал алғаш макарон дайындайтын машина Италияда 1819 жылы ойлап табылған екен. Олай болса, надай қызықты мәліметтерден соң бағдарламамызды жалғастырамыз.
күнделікті өмірде ақпаян күтіміне тазалығына ерекше мән беретініміз бұл әрине тіс. Я тіс сөйлесек те, күлсек те, жалпы тамақтансақ та бізге берер пайдасы өте көп. Дұрыс айтасың, Еспол. Ендеше біздің көрермендерімізге маржандай тістеріңіз ешқашан ауырмасын деп тілей отырып, келесі бейнезікті тамашалауға шақырамыз. Имплант орнату, яғни жасанды тіс салу. Оның ерекшелігі протез секілді алынып салынбалы емес. Ал сіз имплант салу туралы толық ақпарат білгіңіз келе ме? Дәрігерлердің айтуынша имплант орнату, тісті жылу немесе қуысын бітеу секілді емес, бұл нағыз операция. Сондықтан алдымен адам ағзасы толықтай тексеруден өтеді. Тістерден айырылған уақытта, тістер жоқ уақытында, мысалы альвеолық өскіннің өзі тіссіз қалғанда, соңғы 20 жылдардан бері импланттар орнатуға тіс сүйегіне кең тараған. Мысалы, ол үшін өскіннің альвеолық жақ сүйектерінің биіктігі, көлемдігі импланттың өзінің диаметріне сәйкес болу керек. Организмнің иммунобиологиялық қасиеттері жоғары болғанда, сүйектер көрнекті болғанда, әсіресе жаңа айтып кеттім алдында, олардың биіктігі менен ені көрнекті болғанда, импланттардың көрсеткіші өте жоғары болады. Егер де альвеолық өскін, қалған қызиек, оның астындағы сүйектердің жұқа болса, немесе олардың биіктігі төменгі жақтың альвеолық нервісіне жақын болатын болса, ол уақытта импланттарды отырғызу өте қиын жағдайға ұшырайды. Немесе ол үшін қосымша жасанды сүйек отырғызып, шырышт қабықтың астына биіктігін биіктетіп, содан кейін барып тұрып, импланттар отырғызады. Импланттардың өзі өте таза нитрит титаннан істелінеді. Оның әртүрлі фирмалардан шығады. Көп тараған фирмалар, мысалы, Израильдікі, Англиянікі, Американікі, Германиянікі, олар өте таза. Сондықтан ешқандай тотығу жағдайында сүйектің ішінде ол импланттарды болмайды. Импланттардың артықшылығы, айтайық, олар жасанды тістерді жаңа алмалы салмалы протездер дайындамау үшін бұратала сүйектің ішіне енгізіліп, бұрандалы тәрізді сол бұрандасыменен орнына отырғызылады. Ол жансыздандыру жағдайын жақсылап жүргізсе, ешқандай ауырмайды бұны орнату. Пайдалану мерзімі әртүрлі. Мысалы, шетелдердің әдебиетіне қарағанда ғылыми, олар 35-40 жылға дейін тұратындары бар. 10 шақты жыл тұратындары бар, 15 жыл тұратындары бар. Ол адамның өзінің денсаулығына жалпы иммунобиологиялық жаңағы көрсеткіштеріне байланысты деп есептейміз. Сүйектің беткі қабаты көріну үшін тісі жоқ бос орынның қызыл еті тілініп, имплант бекейтін орын дайындайды. Дәл осы кезде мұқият болу керек, өйткені барлық процесс дәл өлшеммен жүреді. Кейін сүйек ұлпасын бұрғылап кесіп, сол жерге имплантты орнықтырады. Имплант тістің жасанды түбірі десек те болады. Барлығы аяқталасын қызыл екті тігіп тастайды. Имплант толықтай жабылуы керек. Егер де имплант салынған жер жазылып, барлығы жақсы болса, қыш металдан дайындалған тіс қаптаманы орнатады. Алайда бір ескертетін жайт, жүкті әйелдерге имплант орнатуға мүлдем болмайды. Сонымен қатар, жүрегінде ақауы бар, онкологиялық ауруы бар адамдарға да болмайды екен. Жасанды тістің ең аз дегенде 20 жыл бойына жақсы сүйегіңізде орнығып тұруға кепілдік бар. Тісіңіз бүтін, күлкіңіз ажарлы болсын. Жыл сайын 26 шілде күні парашют спортының кәсібилері мен кәсіпқойлары өз мерекелерін атап өтеді. Дегенмен бұл дата ресми заң жүзінде бекітілмеген. Я олай болса, Ақпаян, бүгінгі атаулы мерекемен барша парашютшілерді шын жүректен біз де құттықтап қояйық. Ал қазір осы мейрамның шығу тарихына бірге үңілсек. Парашютшылар мерекесінің тарихы сонау 1930 жылдың 26 шілдесінен бастау алған. Бұл күні Мухартовтың жетекшілігімен кеңестік бір топ ұшқыш парашютшы Воронеждің аспанында ұшақтардан бірнеше рет секірулер сериясы ұйымдастырылған. Бұл жағдай КСРО-да парашют спортының жаппай дамуына негіз салды. Осы оқиғаның құрметіне жыл сайын 26 шілде күні парашют спортының кәсібилері мен кәсіпқойлары өздерінің төл мерекелерін атап өтеді. Дегенмен
аталмыш дата заң жүзінде бекітілмеген. Кейіннен бұл спорт түріне әйелдер де қызығушылық танытып, 1931 жылдың 14 шілдесінде алғаш рет парашютпен секірген. Парашют жасаудың идеясы мен оның ғылыми негізін 1495 жылы Леонардо да Винчи ұсынса, 1911 жылы әлемде алғаш рет арқаға асатын құтқарушы парашютты орыс өнертапқышы Глеб Котельников жасаған. 1912 жылы алғаш рет америкалық Альберт Берри ұшақтан парашютпен секірген. Ең жоғарғы биіктіктен секіру бойынша рекордтық көрсеткішті бағындырған да америкалық Джо Кейтингер болды. Ол 31332 метр биіктікті жеңе білді. Ал 97 жастағы Джордж Мойс әлемдегі ең кәрі парашютист ретінде саналады. Ол 43 жастағы немересімен бірге 3000 метр биіктіктен парашютпен секіріп жерге сәтті қона білді. Ал жер шарындағы ең көңілді парашютистердің кімдер екенін білесіздер ме? Бұл Жапон халқы. Олар банзай деген секірісті ойлап тапқан. Ең қызығы, олар әуелі ұшақтан парашютты лақтырып, артынша өздері секірет, қуып жетіп парашютты ашып үлгеруі тиіс. Тағы бір қызықты мәлімет келтіре кетейік, кейбір адамдар аспан әлеміне көтерілгенде өзімен бірге үй жануарын ала кетеді екен. Мәселен, Отис есімді мысық өз иесімен бірге 64 рет парашютпен секіріс жасаған. 2000 жылы америкалық Уэтти Теппа Леонардо да Винчи ойлап тапқан парашюттің үлгісімен секіріп көрді. Қадамы сәтті аяқталған. Желдің ағынына қосылып, әуеде еркін қалықтап, аспан әлеміне саяхат жасар аспан акробаттарын бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала отырайық, эфирде қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасы жүріп жатыр. Сазды әуен, сырлы сұхбат барлығы біздің бағдарламада. Я, құрметті көрермендер, біздің эфирден алыстамаңыздар. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз, келесі бізде поэзия айдары. Бірге көрейік. Орынбек Мендіғұл Нұрболатұлы. 1996 жылы 1 қаңтарда Батыс Қазақстан облысы Жаңақала ауданы Айдархан ауылында дүниеге келген. Қазіргі таңда Махамбет Өтемісұлы атындағы Мәдениет және өнер факультеті мәдени тынығу жұмысының 3-ші курс студенті. Жетістіктері: Жырласа жастар жырласын атты облыстық студенттер айтысында 1-ші орын. Асылбек Ишановты еске алу кешіндегі облыстық ақындар айтысында 2-ші орын. Облыстық Мәңгілік ел мұратым атты облыстық айтыста 2-ші орын. Облыстық студенттер айтысында 2-ші орын. Облыстық Наурыз айтысында 3-ші орын иегері. Сондай-ақ Орынбек соңғы кездері сазгерлік қырынан да танылып жүрген жас ақын. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін менің поэзия әлемі айдарына ұсынатын өлеңім барша ақындардың шаһарына айналған Алматыға арналады. Алматыға. Уа ақындар, туғанынан мұңдылар, мұңдылардың қасқа жолын кім қуар? Түсінбеймін, ұқпай жүрмін әлі күн ақын біткен Алматыға тұңғымар. Жетеді ме, жетпейді ме өреміз дейді біреу, сол қала мен жан егіз. Алматыға менің барғым келмейді, үйгішіктің әңгімесі демеңіз. Осы бір ой көкейімді кернейді, жынды десін, ессіз десін ел мейлі, батысымнан оңтүстікке барып ап әйелдерге тәте дегім келмейді. Кейгізсе де тірлігің тар кебісін, өлеңменен кеңейеді көрісім. Алатаудың аспан сүйген шыңынан ақжайықтың толқын асқақ, мен үшін бәлкім біреу дер мынауың ер сойыма. Жету деген бұл емес қой мен шайға, өзің туған атырапты тарсынып, бақытпа не өлу деген кең сайда. Мен сенсіз ақ биіктерге талпынам, мен сенсіз ақ шырқай алам жарқынан. Сен мен үшін жаралмаған қаласың, о Алматы, сол ғой сенің бар күнәң. Кез келген адам күндердің күнінде сағат таңдап, оны тағуға бас қатырады. Біреулері қымбатын алғысы келіп, оның сапасына мән беріп жатса, ал екіншілері жайғана әшекей ретінде тағады. Ал біреулері кейде уақыттан жаңылмас үшін сағатты пайдаланады. Ал осы сағатты таңдауда неге басты назар аудару керек? Яқ баян, қол сағат таңдауда және тағуда өзіндік ережелері бар екен. Ендеше осы қағидаларды біле жүріңіздер. Кеңесіміз кәденізге жарасын. Қазір нарықта сағаттың бағасы да, пішіні де сан алуан. Тек осылардың ішінен өзіңізге ең қажеттісін таңдай біліңіз. Біріншіден арзан сағат алмаңыз. Мұндай сағат сіздің имиджіңізді төмендетеді. Сол себепті атақты Швейцариядан шыққан сағатты қалтаңыз көтермесе де, орташа бағадағы француз сағатын алуыңызға болады. Екіншіден циферблаттары анық көрінетін классикалық үлгісін таңдасаңыз, ешқашан қателеспейсіз. Мұндай сағаттарды күнделікті жағдайда таға беруге болады. Үшіншіден материалына назар аударыңыз. Қазір сағаттың металдан, пластиктен, тіпті резинкеден жасалған түрлері бар. Кешкі шараларға платина,
алтыннан жасалған сағаттар, ал дресс-кодпен тот паспайтын металл, немесе күміспен күптелген сағат тақсаңыз болады. Төртіншіден, алған сағатыңыздың бауы белдік, аяқ киім, не басқа аксессуарлармен сәйкес келуін қадағалаңыз. Жалпы сағаттың материалына сәйкес келетін жіңішкелеу білезікті онымен үйлестіріп, бір қолға тағуға болады. Бесіншіден, сағаттың көлемін білектің өлшеміне сайтандаған жөн. Білегі жіңішке қыздарға кішілеу сағат жарасымды болса, толықша келген бикештер көлемді сағатта қалады. Соңғы мәселе, қай қолға тағу керек? Оң қолмен жұмыс істейтіндер сол қолына, солақайлар оң қолына таққаны қолайлы. Құрметті телекөрермендер, бүгін бізде студияда қонақта қолөнер шебері Иманғалиева Құндыз. Құндыз ханым, студиямызға қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Таңғы көңіл күйім жақсы, рахмет. Керемет. Құндыз ханым, жалпы бұл салаға деген қызығушылығыңыз қашан және қалай пайда болды? Бұл үлкен өнер саласы негізінен. Бұл ертеден біздің ата-бабамыздың кәсіп ретінде пайдалансақ, қазіргі енді таңда қолөнер деп айтып жатыр ғой. Бұл осындай өнермен айналысатын республика көлемінде болсын, облыс көлемінде болсын танал адамдар бар. Енді мен бұл өнермен айналысып жатқаныма бір екі жыл уақыт болды негізінен. Сол екі жылдың айналасында осындай дәрежеге жетіп жатырмын. Керемет. Атап айтар болса, қандай бұйымдар жасайсыз? Негізінен бұйымдарым қазақы нақышта басты тақырыбы. Соның ішінде қазір қазақ тойда мұлақсыз болмайды. Тойға арналған кәдесилар. Қазақы нақыштағы бұйымдар, атап айтсақ тұмарымыз, біздің қоржынымыз, және де әйел адамдардың жаңағы күнделікті қажет сөмкелері, шағын тұрмыстық қажетте. Сонымен қатар, мысалға, ыдыс-аяқтың астына қоятын, және де кішкентай қыздардың сөмкелерін соны жасап жатырмын. Өзіңіз айтып кеттіңіз, 1-2 жыл болды, жалпы қолөнерді кәсіп қылып жүрмін деп. Ал енді өзіңіздің негізгі мамандығыңыз қандай? Негізгі мамандығым тарихшы. Тарихшы. Өте керемет. Біздің білуімізше, сіздің жасаған бұйымдарыңыз қазіргі күні мұражайда көрмеде тұр. Мұндағы мақсат қандай? Негізінен бұл үлкен шара ғой біздің облысымыз бойынша, мына экспо қарама-қарсы облысымыздың ұйымдастыруымен, біздің ұлттық өлкетану тарихи мұражайымызда ел іші өнер кеніші атты бұл үлкен шараға тек бірең-сараң емес, осы біздің облыс көлеміндегі ағаш шебері болсын, темір шебері болсын, мейлі ол қандай да бір табиғи заттан, бұйымнан жаңағы жасалған заттарды, соны көрмесі, ол негізгі бағытты, ол көрменің ел ішіндегі өнерлі адамдарымыз бізде көп, соны деген кейінгі ұрпаққа таныстыру, болашақтың рухын көтеру деген мақсатта деп өзім ойлаймын. Бір жағынан бізге көмек болса, екінші жағынан халқымыз барып, аралайды, музейімізді көреді, бір жағынан музейге деген жаңағы өздерінің көзқарастары оянса, сондай бір үлкен бір істе ойлаймын, жақсы-жақсы жағынан ойлаймын. Дұрыс. Енді болашақта өзіңіз жеке кәсіпкерлікпен айналысып, бір үлкен кәсіпорнын ашқыңыз келеді ме? Ол қашан болады? Қандай да бір іс бастасаң, оның дамығанын әріңбе жақсы ғой. Ондай ой бар. Қазір енді мен үйде бала-шағаның тәрбиесімен отырсам, сол кішкене үйімнің шағын бөлмесінде қызым бар. Қасыма көмектесіп, ойымды ойып береді, сондай оның да хабары бар, енді көрет отбасында жасап жатырғасын, енді ана көрген томпішер, әке көрген оғжынлар деген бар ғой. Негізгі ойда бар ол, я үлкейіп, одан әрі дамыту кім-кімге де жақсы. Ал осы бұйымдарыңыздың барлығын жасауға қанша уақытыңыз кетеді? Әр бұйымның бір өзіне тән қиыншылығы болады. Егер де шабытың шауып тұрса, оны бір 2-3 сағатта бітіріп тастайсың. Бір бұйым болады, және мысалға таныстарымыз тапсырыс береді ғой. Жаңағы бұйымға сол адамның мінезі, жаңағы қылықтары түседі де бір бітіп болмайтын бір нелер болады. Қиын мінез адамдар болады ғой. Кейбіреуінің жаңағы берген тапсырыстары тез бітеді. Сондықтан да енді үлкен бір бұйым жасасаң, әрине ұзақ уақыт кетеді. Шағын бұйымың алдын бір күн, екі күн әрі кеткенде солай. Халықтың жалпы сіздің бұйымдарға сұранысы қандай қазірде?
сұранысы жақсы. Мен көбіне ең бірінші бастағанда таныстарым арқылы бастадым. Ең алғашқы тұма жасадым. Иә, тұма жасадым. Көбіне көп мен енді қол бос, енді түнде босайды ғой, енді балашағыңыз бәрін жатқызып, тамағын беріп, өз-өзіңе бір оңаша уақытты жасаймыз. Сол кезде енді деген тапсырыс деген бар. Таныстар арқылы жүреміз. Қазір деген әлеуметтік желілер көп қой, бірнеше соларға салып қоямын. Көбіне қандай бұйымдарға әсіресе? Көбіне сол басты тұмар өтеді. Тұмар, сосын әйел адамдардың қол сөмкесі, ыдыс аяқтың астына қоятын төсеніштер, солар. Қазірде өзіңіздің қызыңызды да еңбекке баулып жатырсыз, иә? Ал өзіңіз осы бұйымдарды жасауға деген сүйіспеншілігіңізді, қызығушылығыңызды арттырған кім? Отбасыңызда осы бұйымдар жасайтын адам бар ма? Түсінікті. Негізінен мен үлкен әжем болатын марқым. Ол кісі кезінде енді білесіздер ауыл адамдары үлкеннің көзін көріп, мына шет жағын көрген, киіз басып, үйді жағалап жүретін еді. Үлкен кісілер сол есімде қасында жүретінмін. Жаңағы үлкен ол кезде жаңағы ши тоқиды, үйдің артында ағашты қатап қойып соларды көремін. Сосын көрпе жастықтардың сыртын қаптап, сонда ерінбейтұғын әжем. Соның қасында жүріп, сол ине ұстау үйрендік. Ине сабақтап, қасында отыратын біз, енді ол кісілердің көзі көрмейді, ине сабақтап берші деп шақырып, солай-солай жайлап қызығушылығым оянды. Мен ойлаймын, менің осындай бір іске түрткі болған сол менің әжемнің көз алдымда істеген істері деп. Сол әжемді аузыма алам, қандай да бір қалай бастау қайдан пайда болды десе. Керемет. Енді алдағы мақсатыңыз қандай? Алдағы мақсатым қазір осы 2 жылдан бері осындай дүниелерім айналысып келе жатырғасын. Тағы да дамытып, басқаша бағытта бір, айтады ғой, этно стиль деп, сондай бағытта бір жұмыстанғым келіп жүр. Бұған деген талпыныстар басталды ма қазірде? Стильға деген? Стильға негізінен жақын арада мен өзім Астанаға барып келгенмін. Жаңа экспомызға барып көріп, этно ауылға барып, ипподром қазанаттағы бір құдды бір ауылдың ішіне барып, бір демалып қалғандай болдық енді. Ол жерде біздің республика көлемінде аты әлемге айғалы, мысалға қолөнер шеберлері, тігін шеберлері болсын, жаңағы әшекей бұйымдарды сол жерде көріп, ойладым, қамына тарих деген тереңде ғой мағынасы, әріде мысалы ертедегі тастар жазылған жазулар, бұл соларды араластырып кішкене мына бергі бағыттарға қарай жаңа заманға лайықты етіп сондай бір дүниелер жасағым келеді. Ойда бар. Сәнге үйлестіріп. Иә, сәнге үйлестіріп. Сол. Керемет, Құндыз ханым, біздің студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Енді құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне де келіп жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін шілденің 26-шы жұлдызы, күн сәтті сәрсенбі. Қайырлы таң бағдарламасына берілген эфир уақыты осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деп қоштасамыз. Үйлеріңізде ТДК Хрейк арнасы қосулы болсын ағайын. Тоқты, сіз бүгінгі күнді тек қарбалас жұмыстармен өткізесіз. Жоспарлаған жұмысыңыз сәтімен орындалып, үлкен табысқа қол жеткізуіңіз ықтимал. Барынша сабырлы болыңыз. Айналаңыздағыларға да сыйлы болатыныңызды ұмытпаңыз. Торпақ. Бүгін сізді маңызды кездесулер, романтикалық кештер күтуде. Оқуыңыз бен жұмысыңыз бен қатар көңіл көтеруге де уақыт табыңыз. Шешімін таппаған шаруаңыз осы күні оң нәтижесін бермек. Егіздер. Сіздің көмегіңізге зәру адамдарға жақсылық жасаудан аянып қалмаңыз. Қолыңыздан келгенше бар мейіріміңізді төккеніңіз дұрыс. Күні бойы әр нәрсеге ашуланып, жүйкеңізді құртпағаныңыз жөн. Шаян. Ойламаған жерден керемет ұсыныстар түсіп, мол табысқа кенелуіңіз ықтимал. Уақытылы денсаулығыңызға көңіл бөлуді естен шығармаңыз. Кеште ғажап кездесу күтіп тұр. Арыстан. Үлкен өзгерістерге дайын болыңыз. Сіздің ақыл кеңесіңіз біреулер үшін аса зәру болуы мүмкін. Күрделі мәселелерді шешуге келгенде барынша сабырлылық танытыңыз. Бикеш. Бүгінгі күн сіз үшін қуанышты жаңалықтарға толы. Алға жоспарлаған істеріңіз рет-ретімен орындалатындықтан қатты қобалжудың керегі жоқ. Таразы.
күтпеген өзгерістерді сабырмен қарсы алыңыз. Ұмытшақтықпен алаңғасарлыққа салынбаңыз. Достарыңызға көмек қолын созудан тартынбаңыз. Жеке өміріңізде өте қуанышты сәттер болуы мүмкін. Сарышаян. Өміріңізде кездейсоқ пайда болған жағдайларда мейлінше ақылға жүгініп, өздігіңізше шешім шығарыңыз. Ешкімнің пікіріне құлақ асудың қажеті жоқ. Мерген. Қаржылық жағдайыңызды жақсарту үшін қолдан келгеннен аянып қалмаңыз. Өміріңізде түрлі жағдайлардың орын алуы ықтимал. Барынша сақ болыңыз. Ашуыңызды ақылға жеңдіруді әрқашан естен шығармаңыз. Тау ешкі. Күннің басында өзге адамдармен танысу сіз үшін пайдалы болуы мүмкін. Сондықтан мұндай мүмкіндіктерден бас тартпағаныңыз жөн. Жақындарыңызбен жылы қарым-қатынас орнатыңыз. Қиындыққа еш мойымай, тек алға қадам басыңыз. Суғыйғыш. Өзіңізге ұнайтын затты сатып алу үшін көбірек шығын шығарасыз. Жанаша бастама ұсынғандар болса, одан бас тартпаңыз. Қандай қиындық болса да, тығырықтан шығар жол табыңыз. Шыдамдылық пен сабырлық арқасында көптеген жетістіктерге жетесіз. Балықтар. Егер жақсы дайындалсаңыз, қолға алған әрбір ісіңіз сәтімен болады. Сақтық пен ұстамдылықты ұмыт қалдырмаңыз. Шектен тыс құштарлыққа бой алдырудан аулақ болыңыз. Қош келдіңіз, Тамара ханым. Сәлематсыз ба? Қалай жеттіңіз? Өте жақсы. Қонақтардың барлығы келді, бірақ көңілсіз. Қазір көрейік. Қазақ болып жаралғалы сен.